Эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал хайырлы кеш, қазір болашақ темалар турында. Ялқынның тілі ызын. Тұрғызды, онда де Сережа де, не де, жена де. Яшыл Үзен районының Нұрлы атауылында келіп шыққан янғын нішкәліклері Рания Брахманова материалында. Татарстанда Африка шумасы яныма. Тепловой обработка узган, кейбір вирусны өтіре. Жауапларыны Петреш районы орманында Руслан Сындинов тәздәді. Ойныткышлар яңадан ашылашақ. Бақытыңыз шықты, тұрымға керек. Мұнда кім хисабына тұташақлар? Яңа закон ойныткышлар шенлігіне нинде өзгәреш кірті? Филюзе Хамидулина. Дүнияның ең мотор итіклері Кокварада. Тағым дейін, тағым жырлым. Модада көрсеттілер, киіп те егірділер. Итік фест фестивалінің ұнытылмас мезгілері Айгүл Бәдірдинова репортажында. Йолға барға женушылар хам қойтушылар үшін мүхим яңалық қазір Түркиеге кетім дейсен 72 сағат ішінде осалған ПЦР тест керек. Бүйік Британиядан қойтасын екен, екі атна үйді отырасы болашақ. Илді кіртілген бұл өзгерішлер тұрында бүгін Сәлеметлік Сақлау Министерлігінде хабар еттілер. Бұйылының бірінші матбуғат ұшырашуынан тағын ненде яңалықлар барсын, олдағы материал шылқоқта. Уровень заболеваемости за первую неделю января на сегодня ниже уровня декабря почти на 18%. Ауырушылар саны кискен артмай, мұны бәйрәмнәрдә тест узучыларның кимеуі белән дә аңлаталар. Көпшілік эш коллективлары ялда һәм бу сизеләде. 5 көндә 500-гә якын кеше авырый башлаган. Бу декабрь һәм алдагы атна белән чагыштырганда чыннан да ким. Уровень заболеваемости также ниже предыдущей недели на 28%. Бүгін Сәләмәтлік Сақлау Министрлығында ғынварының бірінші күннәрінде Қазан білән Яшылызәннің қойбір сырқау қанәләріндегі ширатқа да аңлатма берділер. Вывести медицинский персонал в праздники. Бәйрәмнәрде барлық медицина қызметкерлерін ішке шығару бик қиын. Табипларға біраз ял керек. Айыруша узған елалар желкесіне нинди зур йүк түшуін есепке алсақ. Әммә барлық сырқау қанәләр күн сайын ішлей, шул есептен амбулатор ковид бригадалары да. Статистикада ковидтан үлі ұшырақлары ортуын ісе, ұзақ ауырып ятушыларының бақилыққа күшеу білен аңлаталар. Бұ коронавирусын қотлаулы формалары білен ауырушылар орты деген сөз түгіл. Республикада вакциналаштыру дәуам етті. Аны 2400 кіші ясатқан. 50-ден ортық кіші өттейінде екінші етап вакцинацияны. Қазірге вақытта біз шоу вакцинаны ясыбыз медработникларға, оқытушыларға, социал работникларға. Хәм поликлиника рөхсәт бирсе, аны ясыйлар гади кешеләргә. Масса күләм вакциналаштыру турында әлегә сүз бармаса да, башкалада яшәүчеләр аңа әзер кебек. Конечно. Әлбәттә, камачау итмәс. Ой, я, наверное, буду еще думать. Мин әле уйлармын мөгаен. Конечно. Жду даже. Вакцинаны көтәм. Балалар, оныклар сәләмәтлеген кайгыртам. Роспотребнадзорда кисәтәләр. Төркиягә очарга җыенучыларга очышка 72 сәгать кала ПЦР тест бирергә кирәк. 72 сәгать узган булса, самолетка кертмәячәкләр. Анда ишраклар булган инде. Бөек Британиядә коронавирусның яңа штаммы табылу сәбәпле аннан кайтучылар да 14 көн изоляциядә утырырга тиеш. Яңа ел бәйрәмнәрендә Роспотребнадзор республикада эшләүче 238 объектны тикшерә. Бу төрле хезмәт күрсәтү ял урыннары туклану нукталары. Шуларның 12-сендә санитар-эпидемиология кагыйдәләренә бузу очраклары ачыкланган. Бу тикшерелгән объектларның 5% дигән сүз. Нарушения были выявлены. Кагыйдә бузу очраклары 5 кибет, 1 театр, кинотеатр, 2 медицина үзәгендә 4 кафедә ачыкланган. Бу Казан, Яршалы, Әлмәт, Яшел Үзән, Түбән Камы, Бүгелмә. Әлеге хилафлыкларны бетерү буенча чаралар күрелгән. Кагыйдә бузучыларга карата беркетмә төзеләчәк. Роспотребнадзор ял итү мәйданчыкларына чиратка тормаска һич югында битлек кергә онытмаска шақыра. Айгүл Бәдірдинова, Алмазы Ядинов, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда соңғы тәулікте коронавирус йұқтыруының 90 яңа ашырығы тіркелген, 34 кіші хостаханаға салынды, қалғандары үйде. Ауруларының көбісі ғадеттегі ше башқалада, Россияда диагноз 24 мыңнан артық кішіге қойылған, Мәскеуде 5 мыңнан, Санкт-Петербургта 3 мыңнан артық ауру, көршілеріміз Ульян өлкесінде 200, әміне Удмуртияда 200-ден артқан. Башқұртстанда озған тәулікте 167 кішінің вирус йұқтыруы да белгілі. Не үшін дәулет заказы бойынша дарулар соты болғанда закон ішләмейсін, хәм тошламадан файдаланушыларға неше кетіп ердәм етіп бұла, реальны время сайтыннан оқығыз. Соңғы тәулікте яңғыннар статистикасына яңа фажиғалар да үстелді. 6 күнде республикада 69 тапқыр ұтшыға, онда 10 кіші үлі, соңғы шырақ Яшыл Үзен районының Нұрлат ауылында, мұнда ұтны сүндіргешкені ұлы ештәге иратының үлі гәудесін таба балалар қазіраның сәбәбі де ашықланан. Тәмәкіні сүндірмеше ұйықлап кеткен деген фараз да бар, шындай аяныш қалдарға еш кетіре тұрған сәбәбләр тұрында Рони Абдрахманова. Құрттығынды құрмеше ұтбит ұтның тілі ұзын.
әлі-жары жиллер болмады. Ешілізен районының Нұрлат ауылы. Шәқсі ертта яңғын ертенгі 6-да башлана. Әбей намазға торғаны е. Міне түтін шыға, қап-қара түтінді, мұнда түтін босты. Міне шыңдам шоу шықтымызды мен түрік озаңына. Шкәкірі не барып қорадым, онда ешікті ошып болмай. Шында оқы яңғын сүндірушілерге шалтыраталары ұтыны уақытында сүндірелер. Сұңырақ үртасында үрт құжасы 62 ешлік үратының үлегеудесі табыла. Үртінің тұшқы яғына әлені зиян келмеген ұт негізде үйнің ішін қапла болақым. Біздің ижат түркімі қойтып түшкен уақытта яңғында хәлек болған үратының гәудесін әлі олып шықмаған еділер. Әлі егермен ішенші декабрда вроде неде құлын сындырған ие, мұнда баницы да, ауылдағы баницы да жотып шықты ол. Бошта пешке жақып тұрозыр еде. Аннар ұсың электрға күшкен бұғыл ақырысы. Юртқа ұт кірген, әмі газ кіртілмеген болам. Хазір яңғын сүндірушілер бұ фажиғаның сәбеплерін ашықлай. Причина смерти предположительно отравление. Улем себебі сүрім газы білен оғулану деп санайбыз. Хазіргі уақытта келіп шыққан халінің нешкеліклері ашықлана. Біз оны ашық ұтыны сразу сүндірдік. Но... Потому что ты не был сразу на курсмаган, ты не взял канку, враг зал, и любого канцу, там экстренно, либо в Ливизанде. Гәрші әлі бір ай ілік күні яңғын сүндірушілер рейд вақытында яңғын қорқынышсызлығы қағыдалары білен тоныштырған бұла. Ғымымен ешқына яңғын ұт білен соқсыз үш ету арқасында келіп шығады құтқарушылар. Икінші орында темекі тарту, үшінші сәбеп жылыту пешлері хәм жайланмаларының тізік болмауы. Ел башынан республикада 69 яңғын шыға, 10 кіші өлем. Әлі бүгін Биіктау районының Шыпшық ауылында шәхси ертінің төбесі янып, 72 ешлік иратқа зиян келе. Құтқарушылар қабат еске түшіре, яңғын өзінен өзі келіп шықмай. Оның сәбебі кішінің битарафлығы хәм ут білен соқшыл ішлей білмеуі. Яшыл Өзен районынан Рәния Абдрахманова, Вадим Илларионов, Яңа ғасыр каналы. Бұйылдан біздің елде ойнытқышылар яңадан ашыла хәм түләулі қызмет көрсете алашақ. Бәйесін түбектер өздері білгілерге тиеш. Яңа закон бірінші ғинвардан ғамелге кірді. Әлмәт шәһәрінде 8 жыл ішлеуші ойнытқыш ұйышмада бар. Мұнда клиентлардан ақша алмайлар, шығымны бюджет қаплай. Олар бұл законның пайдасы болуға әліге шикленіп қарай дұрыс не үшін? Олар шундай фикірде соң. Фириза Хамидуллина өздерінен сұрады. Бәйрәм жетті мәмінден кіші үзілмей. Бұл екі ерні кеше ашығы шерді машинасы алып келе. Олар салмыш бола. Түнні мұнда өткерелер. Ертен оларыны фельдшер текшіре де үйлеріне қойтарып жібере. Алып келелер полиция, скорый помощь біз көріп келелер. Алып келелер кештен, түрттен башылайларынды. Біз аларыны ертені ойатып, үйлеріні жібереміз. Ишкен кішілеріні ойнытқышқа ұзатырға мысыр қауқан әгемі? Мұны алкотестер ердемінде ашықлайлар. Алкотестер бірде беш болса, біз аларыны яткырмайбыз. Скорый помощь шақыртып, біз аларыны больницка ұзатабыз. Әлмәтті бұ ойнытқыш көптен үшілі. 10 ел әлік, елде онды ешмаларыны яба башлағаш өзәкіні де әлікі есімін де соқлап қолалар. Береді медицина қызметі көрсетілмей, ойнытқыш түн өздіру ұрынығына. Бірінші ширатта социал қызмет көрсетті тұрған мұнды ойнытқышлар республиканың барлық ірі шағарларында бар дейірлік. Олар саны 11-ден артып кете. Әлмәттегі ойнытқыш мәселен 10 ұрынға есепленген хамбу жетеді береді үшлеушілер, шынки есіріклеріні береге әр күнді де алып келмейлер. Елена бойынатқышта 3500-ләп есірікні қабыл етелер, 3 миллион ярым сұм ақша бөліп беріп, шығымдарының бір үлішін республика бюджеті қаплап бара. Бірінші ғынверден есе елде яңа закон ғамәлге кірді. Хәзір ойынатқышлар солмыш клиентлары хисабына ішілі олашақ. Бұ ойынатқышлардың қабат ашылуына әтергіш берерге тиеш кібік. Бұтызвесілі деген, мұна шуды күшірзенелер, бұтызвесілген обязательны керек. Ап келелер түрлі күшілерінің мұнда. Бір екіш сағат даже мұнда тұрсалар, өзілерінің әріп аңына келе башлағаш, өзілерді құрқалар нәсе болса, ярайлы мені мұнда ап келелерділер. Әмі жетекші сөзлеріне қорағанда мұнда кетірілген күшілерінің көпшілігі оқшасыз. Демек, олар көрсетілешек түлелі қызметлеріне қоплый олмайыншақ. 100%-тан шұртылап алсақ, бүтін ап келген күшілеріне. Бір 30%-ына платеж способный кіші бола орысша етмешей. 70% жоқ, конечно. Практика бойынша күн сайын алып келген кішілерді қорағанда өзі біз көреміз. Кімнің алып келдер, кім төлей ала. Проценті бек әстөлі тұрғанда. Законы бар барын тек оны нешік тұрмышқа ашырасы. Соларға иратушылардан ұлақшаны кім хам не рәуішлі түлеттірешек. Әліге білгісіз. Бұл мәселені түбәкілер өзлері хал етерге тиеш. Әлметтен Филиза Хамидуллина, Ерік Хабибуллин, Яңа ғасыр каналы. Татарстанда қобан дұңғызларын ату үшін 700-ден артық үстеме квота бөліп берілгені бұл Африка шумасы таралуға юл қоймау үшін ішілені есігізгер шүрәбіз. Озған елінің декабрінде республикада қорқыны шығышлы ауру білен зарарланған үлі 40 дұңғызлар табылған еді. 23 райында карантин иғлан етілді. Мыңаршы тыйылған болса да бұл қобандарына ғинвар, февраль айларында ауларға рұқсат берділер. Ау, неше керек барасың? Толырақ Руслан Хасанов. Сейчас шансов
очень мало увидеть кабана. Аучи Евгений Севаев кабан дунгызларының күндіз ермеуін яқшы біле. Қадетті алар қоранғыда шығарға ярата. Это как раз лёжка кабана. Можем пойти сюда ближе. Можем её увидеть. Қадетті январь-февральда кабан дунгызларын аулау тыйыл, әмі бұ сезон ескерме болашақ. Татарстанның 23 районында Африка шумасы бойынша карантин кіртілі сәбәплі 40 дунгызларының санын кемітелер. Декабр ахырында аларына атарға рұқсат етілді. Татарстан аушыларына 700-ден артық үстеме квоты бөліп беріле. Квотының 5-тен бірілішін файдаланғанлар енді. Место для охоты сейчас предпочитаем. А учен кукуруз басуын сойдыбыз. Оңышны күзден ұқжейсалар да шешкенлері қола. Олар кукурузны тоба хам ошы башлы. Әлігәфет Татарстан көршілері Самары білен Оренбург өлкесінде де бар. Шуңа хәр район күн сайын Республика ветеринария идарасына көпме дуңғыз атылғаны турында исәп хисап бере. Бұл 4 қабан атылды. Әлі пока результаттар отрицательный. Біздің район терісінде, территориясында әлі пока бұл ауру выявлять сетмеді. Татарстан орманларында атылған 40 қабанларының барсы да нәшінда Қазанға лабораторияға алып келіне. Береде Африка шумасы бар ма, йоқ ма, шунысын ашықтылар яқынша, мұның үшін 4-5 сағат уақыт керек. Дуңғызның ішкі ағзаларын ғана текшірелер, әгерде анализ нәтижесі ойынша шик бар екен, Россельхознадзор идарасы да қошыла. Атна дәуамында лабораторияға 100-ден артық проба кетірілі. Қожалықларда дуңғыз асыраушылар зиян көрмәсін үшін мақсус білішме тараталар. Бүтінесі тепловой обработкадан ғана ұшатыла. Идея сұраушыларға тоже шынды ұқ требуін. Оның бойынша енді ғымын пішіріп ұшаттырға керек бүтінай бірін ұл орманнан. Қойтыса да, қойын келсе де. Татарстан районларында карантин яқынша 20 январға қадар дәуам етешек. Питер Ашырайынан Руслан Сундинов, Марат Зайдуллин, Яңаға Сыр каналы. Бұ қадырларына ауыл күшілері басуда түшірген, хиротлар пішенге келгеш, кішкіне қабан дұңғызына топ бұла. Жанвар кебендеге қуышқа сыйынып, жылынып, ұйықлап кеткен көресін. Хиротлар қабан дұңғызына тиме, күлі-күлі ұяталар да орманға кетуін қорап қалалар. Дұрынды! Дейді мұнда үшілерге керек. Үшілерге керек дейм. Бар, бар. Православие динен тұтушылар Раштуаны қоршыларға әзірлене бәйрем елоларын бүгін ертен үгіттей башладылар. Шіркәулерге барып ғибәдет қалалар. Рашту алдыннан 40 күн ураза тұтуда фарыз. Бәйремге нешік әзірлік барасын Феревзе Мәжитова күрәшінлерді елоларының өтелішін көріп қайтты. Иисус деп атарсын, ол өз қалпы жазықларынан құтқары деген. Шіркәу жырларында Айсәнің туы тарихы яңғырай. Қазанның техник шіркәуінде кілеу ертенгі 8-ші артыда оқ башланды. Құдайға енеріміз енді саулығымыздың да жазықларымыздың да кешісін деп. Бұл күнні өзіңнің бүтіне кештілі қыстесін. Үшіп ересін келемін әшіндей. Бұ бәйрем алдыннан православия дініндегілерге 40 күн ораза тұту фарыз. Шіркеу қанунлары бойынша ит, сүт ризықлары хәм юмырқа шарға ярамай. Ораза тұту бір қарағында бір түрінің ұлай жоқ. Ораза тұту бетәлі ашамның шабуған тұту бетәлі. Үмілде бұрға тиеш. Ораза бұзынан енді бүгін ең күшілі күн деп етерлік, енді кешке қайтілі, кім артмаған күші, сау болған күші. Исен сау жерген кіші, ол енді ертеден кешке қатлы ашамай тарға. Раштуа бәйремені ғибәдет қылу орынларын мақсус безелер. Он шыршы қойылған түплеріне гүлшешек тажылары себілген. Ертенгі кілеуден сын күрәшін татарлары үйлеріне таралыша. Кешке алар шіркеуге яңадан жиылашақ. Кешке онда Раштуа бәйремін қоршылау башлана. Бүгін ертен Қазанның Богородицкий шіркеуіндегі ғибәдетіне митрополит Кирилл алып барды. Буаның Татарстандағы бірінші Раштуасы болашақ. Түнгі 12-ші ортада ол Никольский соборында ғибәдет қылашақ. Әзірлік дәуам етә. Әйтік Раифа монастырында көркем ғадәт бойынша бұз шәһәршігі құралар, сыннар ясала. Бәйрем шаралары республиканың 298 ғибәдәтханәсендә узарға тиеш. Һәрберсендә янгын қорқынычсызлығы қағидаларының үтәлешен инспекторлар тикшергән, инструктаж уздырылған. Төнлә 230 янгын сүндерүче кизү торачак. Бәйрем төнге 2-гә кадәр дәвам итә. Халыкны өйгә кайтарып кую өчен махсус транспорт билгеләнгән. 5 автобус һәм 1 троллейбус төнге 3-нче яртыда Үзәк стадионнан Казанның һәр районына таба кузгала. Резе Мәжитова, Рәмзел Ғарипов, Яңаға Сыр каналы. Әлі бәлі бәпкәсі, қоя кеткен әмкәсі, интернетті бишік жерларынан тұрған яңа проект барлыққа келді. Музыка білгішлері ұнытылып барған жерларының сөздерін, хәм ноталарын архивтан іздеп тобы. Композицияларына заманша аранжировкаға ез жыршы Лия Дәулетярова яздыра. Әлігі күйлеріне интернеттан бұлай көшіріп тыңдап болашақ.
Яшани бишек жырларын интернетта эзлеп таба. Мыңлы килер әбиле балашағыма алып кайтты, ди Диана. Онытылып барған жырларға яңа сулыш берушілерге рәхмәтле шексіз. Сизем минем әбинем колымны башымда и һәр вақыт елайсыларым да килә, елмайсыларым да килә. Бишек жыры баланы тынышландыра, яни татарша сөйләшә белмәсә дә, әли бәли бәү сүзен тақмаклап йөри Тимур. Әли бәли. Старовойтовлар ижади гаилә, әтиләре Данил әлегә бишек жырларын уйный белмей, ләкин өйрәнергә теләге бар. Кичкене вакытта Якутиядә яшәдем, һәм минем әнием татар жырлары куйган. Шуңа күрә мин татар жырларны бик яратам. Бишек жырларын Лия Дәүләтярова башкара. Дусты Айрат Хәсәнов борынгы бишек жырларының сүзләрен таба. Архивларда отырып, нотларында барлы. Әлеге әсәрләр югалмасын өчен уртак хезмәтләрен интернетка урнаштыралар. Айрат изучал различные музыкальные архивы. Иң мөһиме онытыла барган бишек жырларын яңадан халык хызурына чыгару иде аның теләге. Мин күңелемә охшаган бишесен сайлап алдым. Заманча аранжировка ясалса да, алар үз аһәңен югалтмады. Мы старались использовать эффекты. Бишек жырларын яздырганда без табигый бизәлешләр кулланырга тырыштык. Мәсәлән, җил шавы, кыңгыраулар чыңлавы, шулай ук татар музыка уен кораллары тавышында керттек, бик яратып эшләдек. Бишек жырлары эленгән сайт сентябрь аенда ук эшли башлый. Аларны теләгән һәркем тыңлый ала. Ихтияҗ булган очракта тагын берничә җыр яздырырга исәплиләр. Әли бәли бәли бәү. Әлеге бишек жырларын Каминықта татар сайтында тыңларға мүмкін. Әйінде олар тездан башқалабызның парк һәм скверларында да яңғырайшақ. Шылпан Қасымова, Алмаз Яттинов, Яңа ғасыр каналы. Ландшафт дизайны, лазер технологиясы, токары, фрезер эшләре, бу компетенцияләр буенча WorldSkills ярышларында катнашырга Мамадыш укучылары мәктәптән үк өйрәнә. Моның өчен шәһәрдә балаларның квантум техник үзәге эшли башлаган. Анда булачак инженер, конструкторларны әзерлиләр. Яңа мөмкинлекләр турында Фәрүзә Мәҗитова. Бу 3D принтерды ясаучы деталь Искәндәр Зиннәтовның иҗат җимеше. Ул хәзер мәктәпкә барганчы да дәресләрдән соң да шушында техник түгәрәктә шөгыльләнә. Ул бездә булачак брелок или сувенир. Менә хәзер 14 яшь, мин моның белән 12 яшьтә кызыксындым. Менә әйттеләр, ясап карадым, мин ясап карадым да менә ошады. Күрше бүлмәдә дә роботлар җыялар, 10 яшьлек малайлар аларны йөрергә дә, киртәләрне күрергә дә үзләре өйрәтә. Мин эшләдем бу роботны и һәр кыштан биш кол эшләй. Моңарчы кичкенә мамадышлылар өчен мондый мөмкинлек булмый. Бер кысан бүлмәдә генә шөгыльләнәләр. Бу ике катлы бинада квантум технологияләр үзәге җәй ахырында ачыла. Компьютерлар, принтерлар, конструкторлар, бар җиһаз яңартылган. Хәзер монда мультфильмнар да ясыйлар. Башта мин аңламаган идем дә, ничек менә кеше шулай мультфильм ясыйлар. Хәзер монда килгәч, үзем дә әзрәк булса да ясый беләм. Они не приходят поиграть или что-то еще поделать. Монда уйнап утырырга килмиләр. Аларны өйдә әти-әниләре дә үзәктә өйрәнгәннәрнең тормышта кирәге чыга дип илһамландыра. Бик ошый балаларга. Квантумда WorldSkills чемпионатына да әзерләнәләр. Бу бинага күчкәч компетенцияләр санын арттырганнар, чөнки монда мөмкинлекләр күбрәк. Хәзер уже здание яңа булгач, оборудованиелар булгач, бүлмә отдельно, һәр бер направление отдельно булгач, кереп заниматься итеп, итеп йөрүчеләр, энтузиастлар күбрәк. Монда балаларны ашарга пешерергә өйрәтә торган бүлмә дә бар. Монда барысы да өйдәге аш бүлмәсе кебек. Монда әзерлиләр, менә монда инде плитә янында пешереп карыйлар. Мамадыш квантумы район башлыгы тәкъдиме белән ачылган. Президент Рөстәм Миңнеханов балалар өчен заманча иҗат йорты булдыруны хуплый. Нәтиҗәдә балалар моннан өзелми. Язылучылар саны 530-га җиткән. Авылларда яшәүче укучылар янына менә шушы мобиль технопарк бара. Замана технологияләре авылларга барып җитеп, хыялларны тормышка ашырырга ярдәм итә. Мамадыш районыннан Фәрүзә Мәҗитова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Итегең тар булса, дөньяның киңлегеннән ни файда дигәннәр борынгылар. Менә Кукмарага киң күңелле, яхшы итекле кешеләр җыелды. Монда республиканың Итек Фест халык иҗаты фестивале узды. Анда Кукмараның донлыклы киезен тәкъдим иттеләр, итек киеп йөгерештеләр, иң үзенчәлекле аяк киемен дә ачыкладылар. Татарстанның итек бәйрәменнән Айгөл Бадризина материалы. Күзләр яна, хисләр ташы, ярышлары ай-хай катлаулы. Республика районнарыннан җыелган 6 команда Кукмараның үзәк мәйданында көч сынаша. Отлично!
Сәхнәдән иң үзенчәлекле итекләрне тәкъдим итәләр. Менә Мамадыш командасы милли киездән. Дөньяда күп нәрсә белдем. Син туган тел аркылы. Сабалар 2 метрлысын ясап килгән. Итекне без пенопласттан ябыштырдык. Менә монда 400 пенопласт китте. Инде монда безнең иң белемебез Саба районына 90 ел. Бу фестиваль гореф-гадәт бит инде. Итек басу элегелектән килгән. Бу авылларда берәр кеше генә калды хәвисек басучы. Менә югала. Шуны саклап каласы ничек тә булса. Гореф-гадәтләрне саклау рәхәтләнеп күңел ачу фестиваль туристларны 6 ел җәлеп итә. Ярминкәдә итекнең ашый торганы да, кочаклап җылынырлыгы да бар. Ничек итек белән кидегез? Чөнки ул Кукмараның безнең символы дип әйтсәк тә була. Итек җылы да. Каршы итмәш итекне кирә күреп кенә торабыз. Ни өчен шундый алту төстә? Мен кызыл төсләр яратам. Шуңа күрә шундый нәкъ киям. Ел саен да итек алам. Кызыл төстә алам. Блондинка булган кадер инде. Әйе, шулайдыр инде. Кукмарабызның үзебезнең последний плотный итеге белән килдем фестивальга. Даже Би, мне и так уже тогда. Я умею да там, кем да там, би, там же лим. Модасын қораған арада ярыш тәмамлана. 2021 елның итік фест жеңушесі болып, Саба командасы танылды. Әлбәттә инде біз Кукмараға қадар қайтып, ярышларда қатнашмай қалмадық. Тип командалар белән түгел, әлбәттә, мәмне балалар белән булса да, ярышып қарай әле итік атышабыз. Кім ерак қарак, ырғыта шул ота. Әлле Қазанға қадар ұшты инде. Кукмара районынан Айгүл Бәдретдинов, Илшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Кукмараның қорлы қышыннан ғарап шүлләрінә көшәбіз. Пилот Дмитрий Сотников федерейті тұрған КамАЗ мастер экипажы Дакар ралли марафонының 4-ші этабында жеңу яулады. Оннан 10 секундқа ғана қолышы финишқа біздің Андрей Каргинов келе. Бүгінгі этап ең ұзын ойды қоташушылар 813 шақырым юл ұзды, ертегі егітлеріне тағын 456 шақырымлық юл күті. Каждый год на Дакаре появляются. Ел сайын Дакарда яңа исемнәр ишетәбез. Быйылда көндәшлек көчле беренче этапта ук командалар югары күрсәткечләргә иреште һәм шул дәрәҗәне төшермиләр. Командаларның бер-берсеннән аермасы секундлар белән исәпләнә. Әлеге сәгатькә менә шулар иде. Уңышлар сезгә һәм әлбәттә сәламәт булыгыз. Исәнмесез эфирда хаватырышы шығарылышым. Хаватырышы шығарылышының спонсоры Ақбарс банк ғаммәуи акционерлік жәмғиетім. Яхшы рақ ешәгіз. Что значит жить лучше? Ценить то, что имеешь, но всегда стремиться к большему. Превращать свои ресурсы в возможности, а возможности в результаты. Чтобы каждый твой новый день был еще лучше предыдущего. Потребительские кредиты с выгодными ставками от Акбарсбанка. Живите лучше. Яндекс погоды мәгълүмәте буенча, көньяк көнчыгышта бүгелмә баулы ознакайда болытлы көн, кар явачак, 9 градус салкын. Төньяк көнчыгышта түбән Кама яршалы алабугада яуын-төшемнәр көтелә, температурам 8 градус. Төньякта Актаныш Агыржи Менделеевскида болытлы күн урыны белән кар, 10 градусқа кадәр суыта. Төньяк көнбатышта Орша Кукмара Балтайшта кар явачак 9 градус. Көньяк көнбатышта Болгар Буа Чүпрәлдә шулай кар явачак 8 градус салкын. Чистая Нурлат Мамады Чермешәндә яуым төшемнәр көтелә 9 градусқа кадәр салкын. Төнлә республикабызда 14 градусқа кадәр суыта. Юлларда бұзлау һәм қар күртләрен зинһар өчен сақ булыгыз. Башкалабыз Казанда болытлы күн қар явачак. Күндіз 8-10 градус салкын. Жел көнбатыштан орташа тезлектә. Атмосфера басымы тіркеміш бағанасының 762 миллиметрін тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 87%. Жернең магнит қырым тыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулай иде. Исән-имин булыгыз.